Ендігі кезекте департамент ғимаратының ішінде жасақталған стендтерге назар аударамыз. Бұнда халыққа ақпарат беру мақсатында департаменттің құрылымдық бөлімдеріндегі атқарылатын қызметтер, яғни заңдылықтар, ережелер, ұжымдық шарт, департаменттің үздік сарапшылары, ардагерлер және сонымен қатар департаменттің басқа да тыныс-тіршілігі туралы мәліметтер ілінген. Елбасының Қазақстан әлеуметтік жаңғыртылуы жалпыға ортақ еңбек қоғамына 20 қадам мақаласын қызу қолдаған Ақтөбе облысы бойынша бақылау және әлеуметтік қорғау департаменті ел үшін маңызды істерді атқаруда аянбай еңбек етіп келеді. Ақтөбе облысы бойынша зейнетақы және әлеуметтік төлемдер алушылардың құрамы 2012 жылдың 1 қаңтарына 243.509 адамды құрайды. 2011 жылы Ақтөбе облысы бойынша бақылау және әлеуметтік қорғау департаменті зейнетақы мен әлеуметтік төлемдерін толық электронды тағайындауға көшті. Департаменттің е-макет зейнетақы және жәрдемақыларын тағайындаудағы автоматтандырылған ақпараттық жүйесінің бағдарламалық өнімін жетілдіруге қатысты көптеген ұсыныстарын бағдарламаға енгізіп, іске асырылғандығын қуанышпен атап өтуге болады. Мысалы, еңбек өтілі туралы мәліметтерді көрсеткенде еңбек қызметін дәлелдейтін құжаттарын бірдей қарау мүмкіншілігі. Табыс және аударылған зейнетақы жарналары туралы мәліметтерді көрсеткенде табысы туралы анықтамасын бірдей қарау мүмкіншілігі. Кейбір есептерді қалыптастыру сияқты тағы да басқа ұсыныстар. Электронды тағайындау жүйесінің табысты жұмысының арқасында зейнетақы және жәрдемақылар тағайындау мерзімдері біраз қысқартылып, жемқорлық бұзушылықтың алдын алу жағдайлары жетілдірілді. Әлеуметтік қамсыздандыру, әлеуметтік көмек және әлеуметтік қолдау бөлімдерімен 2011 жылы 67.193 жаңа тағайындаулар бекітілді. Оның ішінде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан 18.733 әлеуметтік төлемдер бұл көрсеткіш 2010 жылмен салыстырғанда 11.5%-ға артқандығын көрсетеді. Сонымен қатар жыл сайын президент жолдауына сәйкес және де Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысы негізінде зейнетақы мен жәрдемақылар мөлшері қайта есептелініп, алушылардың наразылығын тудырмай қатаң белгіленген мерзімде төленуде. Мемлекеттік еңбек инспекциясы 2012 жылдың 8 айында 690 тексерулер жүргізіп, осы тексерулерде 3068 еңбек заңын бұзушылық жағдайларын анықтады. Қауіпсіздік және еңбек қорғау заңдылықтарын бұзуға жол берген жауапты адамдардың қылмыстық жауапкершілігін қарау мақсатында 18 іс құжаттар құқық қорғау органдарына жіберілді. Өндірісте жұмысшылардың жарақат алу көрсеткіші өткен жылдың 8 айымен салыстырғанда 3.3%-ға азайды. Мемлекеттік еңбек инспекторларының шұғыл шара алулары нәтижесінде тексерілген мекемелерде анықталған 367.7 миллион теңге көлеміндегі еңбекақы қарыздары толығымен өтелінді. Жұмысшыларға еңбекақы төлеудегі заң бұзушылықтарға жол берген заңды және лауазымды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Приоритетными направлениями деятельности отделов медико-социальной экспертизы являются доступность и полное обеспечение потребностей населения в услугах МСЭ, повышение качества оказываемых государственных услуг, обеспечение эффективного взаимодействия с управлением и отделами занятости и социальных программ, организациями здравоохранения, реабилитационными учреждениями и общественными объединениями инвалидов. В Актюбинской области с населением численностью более 784 тысячи человек медико-социальную экспертизу осуществляют 6 отделов. За последние 3 года достигнута положительная динамика снижения уровня первичной инвалидности. Так, по результатам рейтинга деятельности МСЭ в 2011 году Актюбинская область заняла первое место в республике. Отделы медико-социальной экспертизы тесно сотрудничают с общественными объединениями инвалидов и благотворительными фондами. Это областное общество инвалидов, общество защиты парализованных граждан города Актюбе, казахское общество глухих, казахское общество слепых, филиалом азиатского общества по правам инвалидов ЖАН, областным объединением инвалидов локальных войн, чернобыльцев и объединением детей-инвалидов ГАЖА и благотворительным фондом Аяулы Жүрек. С ними проводятся регулярные встречи, круглые столы, оказывается консультативная помощь. Проблемы инвалидности имеют большую медико-социальную значимость, в связи с чем все проводимые мероприятия направлены на дальнейшее улучшение профилактической и реабилитационной работы отделов МСЭ.